Ауыл қазақтың қара шаңырағы, ел экономикасының көтерер негізгі күре тамыры. Президент ең алдымен осы мәселені көтерді. Себебі халықтың 40%-ға жуығы ауылда тұрады. Сол себепті президент ауылды дамыту мәселесі туралы жарлыққа қол қоятынын мәлімдеді. Осы мақсатта үкіметке алдағы 5 жылғы жоспарды бекітуді жүктеді. Мен ұлықтау рәсіміне бірінші рет қатыстым. Осыған дейін тек теледидардан ғана көрген едім. Мен бұл рәсімде бір нәрсе ұқтым. Ұлықтауға келген халық бірлікті көрсетіп, жаңа Қазақстан құрамыз деген тілегін көрдім. Президент бірнеше заңнамаға өзгерту енгізетінін мәлімдеді. Ең бастысы ауылды дамыту және шетке кеткен байлықты қайтару болды. Мемлекет басшысы ел болашағы жастарға ерекше сенім білдірді. Бір туар Мағжан ақынның сөзін мысал ете отырып, жастарды қолдайтындығын жеткізді. Ұлықтауға қатысқан Нұрдәулет Махамбетов президент үмітін ақтауға барымызды саламыз дейді. Жастар елдің негізгі қозғаушы күші. Біз деген сол кешегі ата-бабамыз сенген, Мағжан сенген жастарымыз. Біз елдің ең бірінші, екінші президенттің үмітін ақтауға жұмыс жасаймыз, білім аламыз, одан әрмен дамимыз. Дәрігер, ұстаз, құтқарушы мен тәртіп сақшысы, жұмысшы мамандарының мәртебесі арта түспек. Президент алдағы уақытта осы сала мамандарына айрықша қолдау көрсетіп, көрсетілетін құрметті арттыра түсуді тапсырды. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.